үздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін жұлдыздарға көтеріліп, тарих беттеріне үңілеміз. Күміс аққудан бастап, терминаторға дейін. Лондонда 5 ғасырлық тарих бар, құлтемірлердің көрмесі өтіп жатыр. Шағын спутник ғарыш кеңістігіне шығады. Польшада қолжетімді ғарыш аппараты құрастырылды. Жоғары технологиялы ойыншықтар тарихы. Лондондағы музейлердің бірінде көрме өтіп жатыр. Мұнда келгендер робот-техниканың дамуынан хабардар болады. Музей қызметкерлерінің айтуынша, адамзат өздігінен қимыл қозғалысқа келетін түрлі механизмдерді соңғы 5 ғасыр бойы жасап келеді екен. Мұнда жасанды аниматронды сәби, музыкант, робот пен бір қатар өндірісшіл құлтемірлерді кездестіресіз. Соңғылар әсіресе көп таралған. Көрменің мақсаты да сол, адам өмірінде роботтың алар орнын көрсету. Мұнда 100-ге тарта экспонат қойылыпты. Тарих беттерін ақтара отырып, гуманоидты роботтар мәдениет, ғылым мен адамзат эгоцентризмін бір арнаға тоғыстырғанын көреміз. Олар бізге ұқсаған ғой. Көрермен әсіресе күміс аққудың жанынан шықпай қойды. Мойны тірі құстың мойнындай қозғалысқа келеді. Бұл туынды ерте автоматизация мен үздік сағат механизмі қалыптасқан заманнан хабар береді. Аққу 1773 жылы әзірленген екен. Көрмеде жасанды жаратылыстарда ескерусіз қалмады. Әзіресе суретші, жазушы мен кино режиссерлер қызығушылық танытуды. Мысалы, 1927 жылы түсірілген «Метрополис» фильміндегі Мария Құлтемірдің көшірмесі қойылған. Одан басқа 2009 жылғы «Терминаторда» жылт еткен Т-800 бар. Роботтарға қарап отырып, біз кейде өзімізге сырттай күлгендей боламыз. Адамның қылықтарын қайталайды, еліктейді. Адамзаттың көшірмесі қой. Көрмедегі тағы бір экспонат «Кодамароид» деп аталады. Ол жаңалық оқитын қасиетке екен. Жаңалықтар жүргізушісін Жапонияның ғылым мен инновация ұлттық музей әзірлеген. Зено R25-те тартымды құлтемір, онымен тілдескен адам ләзат алып, рахатқа бөлену керек. Осы және өзгеде роботтарды 3-ші қыркүйекке дейін Біріккен Корольдік астанасына бара қалған адам тамашалай алады. Баршаға арналған ғарыш Польшада шағын жер серігі әзірленді. Ғалымдардың көздегені басқа, тек алып корпорацияларға емес, кез келген тұрғынның орбитада өз спутнигі болса дейді. Сюэттеруид – бұл шағын құрылғының атауы. Спутниктің пішіні шынымен таңғалдырады. Ені 10 сантиметр болса ұзындығы 20 сантиметрге тең. Салмағы бар болғаны 2 килограмм. Сюэттеруид камерамен жабдықталған, есі жердің бетін бақылап циклондардың орналасуын көре алады. Орташа есеп бойынша шағын спутниктер теңіз деңгейінен 310-500 шақырым қашықтықта орналасады. Ішкі құрылысы смартфонда қолданылатын элементтерге бай, айтарлықтай айырмашылық жоқ. Корпусы 3D принтерде басылады. Өндірісте сканди, алюминий мен магний ерітінділері қолданылуы тиіс. Жоба авторлар алдымен 3 шағын спутникті бір-бірімен байланыстыруды көздейді. Сонда ғана ғарыш кеңістігіне шығарылатын ақпараттық желі құруға болады дейді. Соңғы үлгідегі ең үздік өнімдер жайлы айтамыз. Бұл хай-тек бағдарламасы. Егер сіздің де жоғары технологиялы және адам өміріне қажетті стартап жобаңыз болса, бізге хабарласыңыз. Ел көрсін, білсін деген ниетпен. Әзірге осы, келесіде көріскенше.